дәлелді осы жеткізіп, ағам айтпақшы, сонда дәлелді талқылап, оны мағанасын түсіндіріп, әлден жазылған іштеңе. Осы бізде жүреміз Астанада, осында кездесуге боламыз. Депутаттарым өздерді, депутаттарым өздерді. Сол ел танымы ішінде қандай мағанасы бар екен түсінбейді. Қандай жақында ғана біз өткізді, сонда бір комиссияны. Соның ішінде қандай мағанасы бар екен түсінбейді. Ол деген тұрақтаған салы. Ішінде, сыртында, ішкен бірде сызып, екеніне бері сызылмаған. Әрбір бөлшемі оның атадан балаға, атадан мұрасы, жастардың тәрбиесі, тарихымызды, сала-салаға бөліп тастаған кезде соның ішінде бәрі нәрсе бар. Мен жаңа ағаның докладында бір нәрсені ұққаным, 1718 жылы Тәуке ханым елде кейін деген әңгіменің ішін айтқанда. Бұл сіз сала-салаға бөліп айттыңыз. 1800 жылдары, 1700 жылдары, 1879 жылдары басқа дүниежүзінде не болып жатқан нәрсені Қазақстанда не болып жатқан нәрсені салыстырып айту әрине құндылықты. Барлық жерде жазады жазаттағыны оны жылын айтпайды шежіреде болсын. Е кімнің де байланыстығын айтпайды. Сонда сол нәрсені мысалы Қазақстанда не болды. Егер біздің мәдениетіміз төмен болатын болса, мына алтын адамның қайдан шықты? Біздің алтын адамымыз біздің ғасырымызға 4-5 ғасыр деп келіп, егер ол алтын адам сондай болатын болса, сонша жыл мысалы, одан тағы мүмкін 4-5 жыл бұрын мәдениет дамыған шығар. Сонда нәрсені әлі тарихи мәселе шешіліп болған. Сонда қапсырған мынау сіздің өткен жылы айтқан жаңағы перде туралы монографияны жаңағы айтып жатсыз. Сол меніңше өте құнды, оның несі өшпейді. Сонда жаңағы айтып жатқан мынау 1990 бойынша жалпы біздің партия бойынша тұрмақтың мәселелері бар, соның бәрін көбірек жастар көтеріп айтсаңыз, мынау меніңше ол халыққа үлгі болады деп ойлаймыз. Ұлтымыздың символы дейміз, халқымыздың символы дейміз, мемлекеттік символдар дейміз. Меніңше айтар едім мен. Әбілхайыр хан осы кісілерді көріп біз тәрбиелендік. Бұл жауырыны жерге тимеген біздің батырымыз. Бұл халқымыздың символы. Мемлекеттік символ өз адам, ту, жалау, ана, әмірі. Ал бұл халқымыздың өзінің символы болады. Сондықтан әбілхайыр хан иә, енді қандай. Осымен екінші мәрте келіп отырмыз, бұл кісі өзінің несіне қарамастан, осындай ең аудитория келіп отыр. Шын айтқанда, сондықтан біздің символымыз осындай кісілер болады. Сол сияқты басқа да символ. Әнұранның адамдарды мысалы, қалдай ақты біздің символ, Нәжімеденді біздің символ. Енді сондай символдар, халқының символдары. Ал мемлекет болды, административ символ, ол бір басқа деп ойлаймын. Сондықтан мына кісілерді біздің символымыз, өйткені бірінші біздің неміз жаратты. Ұлттық теңгеміз жаратты. Оның ішінде барлығы бар. Мысалы осында талдап-талдап келген кезде мына жаңағы сәкен айтқан салалар соның ішіне кіріп жатыр барлығы. Бұл кісінің өзіне әлі анда санда газетке жазып тұрасыз, оны оқып тұрамын, мен өте рахаттанамын. Өйткені тың нәрсе, терең нәрсе, тарихи нәрсе, құндылық нәрселері осы кісі бұл нәрсе шығарады. Сондықтан мынау жалаң сөйлеп мысалы еш орынсыз сөйлеп айтуға болады, бірақ мысалы айтады, әлгі не жетім деген кезде, егер ақ пұлға қонбаса, көл жетім дейді. Мен кеше түнде пойызда келе жатып, бір селқоз министерство істейтін бір кісімен жолығып қалдым, үлкен мәнесі жоғарыда істейтін. Мен айтамын, далада келе жатамыз, пойыздың болсын, менің машинам келеміз, даламыз мидай. Ештеңе жоқ. Егер соның ішінде түйе жүрсе, атымыз жүрсе, қойымыз мыңға, мыңдаған миллионда жүрсе. Ол кісі бұны ескертеді, селқоз министрі істейтір, миллион малымыз болсын. Сонда жеріміз жарасады ма? Жарасады. Тауымыз да жарасады, малымен жеріміз де жарасады, суымыз да жарасады деп ойлайды. Осында өзінің нәрселерді ойлаған кезде ішінде адам енді қатыретті нәрсе қайдан шығады дейді. Просто отанды жерінде сүйгеннен кейін бекерден бері келіп жатқан жоқ осы кісілер мысалы. Сондықтан елімізге мына жастарға азғантай болса да бір сабақ болсын деп келіп жатыр. Сол тіл туралы көп айтамыз. Тіл туралы жанашыр күнделікті барлық информация телевидениеде болсын деп айтылады, бірақ істелінбейді. Айтылады, қалады.
оған тікелей оны ешкімнен де сұрауға қажет жоқ. Мысалы әкімдерге өзінің қолынан тұрған нәрсе әкімдерге ешкімге сұрауға қажет жоқ. Бір ғана ұсынысым бар, оны мүмкін протоколға жасау болады. Барлық қалаларда, барлық мекемелерде, барлық транспорты, қаланың транспорттары болып жатыр, троллейбус болсын, автобус болсын, соның ішінде Қазақ радиосы болмаса Шалқар азаннан кешке шейін сайрап тұру керек. Не жоқ, сондықтан жаңағы протокол жасау. Барлық қалаларда, Алматының барлық жүретін автобус пен троллейбустардың ішінде, соның ішінде Қазақ радиосы немесе Шалқар әрбір жарты сағаттай жаңалықтар айтып тұрады. Егер әр сағат сайын жаңалықтар айтып тұрмаған естімеген адам өзінше ішінен қабылдай бермейді. Бір. Екінші ретте тілді білу үшін тілді жаттау керек емес. Тіл деген мына көңілден шығу керек. Көңілден шығу не істеу керек? Егер қазақтың музыкасын, қазақтың сарын, қазақтың үнін, даланың үнін сезбеген адам тілді білмейді. Сонда сондай жаңағы айтып отырған нәрсем сонда радиодан қазақтың күйлері, әндері, соның ішінде барлық қазақтың болысын бар. Сондықтан жа көп тыңдаған сайын мүмкін бірінші рет жақпауы мүмкін. Бірінші рет, екінші рет жақпауы мүмкін. Үшінші рет жақпауы мүмкін. Бәрібір соған келеді. Мен оған сілетінім жоңғарлар дейміз. Кімдер жаңағы төрелер Шыңғыстан. Шыңғыстанның Жошы ханы бар, Өзбегі бар, Шағатай бар, басқа көп атыр Шыңғыстан. Осы жерде болып Шыңғысханның бәрі қазақша сөйлеп кетті ғой. Қазақша сөйлеп кетті. Қазақ. Шешесі қазақ әйелі. Жалпы сондай бұл кезде сондай шығар. Сондықтан бұл жердегілерде бәрі қазақша сөйлеп кетуіне сенемін. Бірақ соған азаматтай болса да қолға алып жаңағындай практика тікелей сондай ішкімнен сұрамастан бәрі көшелерің аттарын сұрамастан неғым аса ол сұрадың ба бәле қаласың ешкім рұқсат бермейді. Сұрамастан ұтпай салу керек, сұрамастан жібере керек. Мысалы сондай нәрселер бар. Сондықтан мынау шақырғандарыңызға үлкен рахмет айтамын. Сол астанадан келіп мынау телефон соққан кезде қазақстандағы Алматыдағы бір ғана қазақ гимназиясы дегеннен кейін шын айтқанда осындай жағдайға жасап отқан мәселелер дәлелдеп отыр екен, басқалар қолға алып кездесіп отыр екен. Әрине бұл күн ішімен қалмайды деп ойлаймын. Бұл әлі берер дамиды, мүмкін жаңа корпус болуы мүмкін. Сондықтан сондай сіздер ниеттеріңіз бола берсін. Сондықтан мынау айтып отырмын ғой осы тәуелсіздік күні деп 16 желтоқсан. Бұл тарихта дүние жүзінде теңдесі жоқ. Мен айтамын ғой 3000 жылдан бері арманда келе жатқан қазақ халқының тәуелсіз үшін күресінің жемісі деп ойлау керек. Сондықтан сол жеміс күнімен сіздерді құттықтаймын. Елтаңбаны қазірге дейін біздің интеллигенцияның ішінде мына мүйізді болмаған бұл қайдан келді дейді. Мына қараңыз. Елдің жаңағы мүйізді ана ес табылды. Хатта мұздың ішінде мүйізді аттың бүкіл денесі табылды. Бұл мүйізді ат қандар мен сұлтандардың сол кезде белгілі адамдардың мына маскасы екен атына кигізеді. Бұл мөлшермен 3000-3500 жылға кезінде болған нәрсе. Міне қараңыз. Соны жәке қалай сіз бір сұрақ мына айтыңызшы, бүгін біз әкеге шақырып отырмыз қойымыз елтаңбамыз. Осы қалай, қандай азар енемін? Сұрақ дұрыс, мына жаңағы не айтамын, бір ғана жаңағы қазақты киіз үй, тек қана ондай шаңырақ емес. Оның ішінде босағаның өзінің орны бар, мысалы керегенің өзінің орны бар, ұлттарың өзінің орны бар. Оның бәрін оқуымыз керек, үйренуіміз, талдауымыз керек. Соның ішінде жалпы жер үш өлшемде жасалған нәрсе, x, y, z сияқты. Сондықтан үш өлшем әр уақытта тұрақты болады. Сондықтан үлкен мысалы ата бабалар тұрған өлшем, кейін жас ұрпақтардың өлшемі, бірақ соны қоршап тұрған соны сақтау үшін ана алтын адамның несінде жаңағы археологтар табылған ақшыштың суреттері бар ғой, соның ішінде оның ішінде ат емес, оның ішінде бір жануар, соны қазақтың болмысына, қазақтың тұлпарларына әкеліп жаңағы мүйіз ол деген қасиетті мал болған, бізде жылқы киік деген мал болған. Сол жылқы киік сондай бізде қасиет аңдар болған, сол аңдар құрып кеткен. Соны неғып отырып жаңағы мүйізіне мен жеті сақина салдым. Жеті сақина жаңағы сәкен айтып отырған жеті атаны білмеген қазақ емес деп жаздым.
жеті атасын білген адам ғана сол қазақтың өзінің ұрпағын соған сай дәстүрін салтын білетін адам ғана сондай болады. Қазір сұрасаң бір екі үшеуін ғана біледі, оған жеті адам шейін білу керек. Сонда ғана барып өзінің не әлгі тегі тегі дейді қазақтарда, тегінің таза екендігін білінеді. Сол мүйізде жеті қасиет бар. Оны тек қана біз қазақстанда емес, ол Англияның несінде бар, бір мүйізді анда бар, ол Австралияда да бар, Африкада да бар, бір мүйізді андарды қасиет деп есептеген. Сондықтан ол тек қана біздің ғана ұғым емес, ол әлемдік ұғым деп айтқан болады. Сондықтан оны жаңа қазір аты туралы шығады ма, сонда шынында қазақтарда сақтаумен де бұрын сол жаңа өзінің дәрежесін таза екендігін не үшін сондай қасиетті екендігін білдірген сондай нәрсені пайдаланған. Бұл аттарды да қазір бар ана нелерде табылған аттарды да табылған мүмкін еді. Бұлар ол сөзің сұрады, өйткені мен айтып отырмын ғой, жерді біз әлі былайша оқи білмейміз. Мысалы оқи білмейміз, мына кейбір нәрсені оқығанда бұл әшейін сурет, әшейін графический материал, әдісі бір нәрсе деп таласың. Жоқ, ондай емес. Жерді әлі 3000 жылдық тарихы бар жерді таңбамызды әлі оқимыз. Оның ішінде 300 таңбаның несі бар. Қазақтың ұру таңбалары қазір 300-ден асады. 300 таңбаның несі бар, мағынасы бар ішінде. Сондықтан соған көңіл бөлсеңіз болады. Рахмет аға. Ал енді құрметті қадірменді қауым, осы арамызға кішкене мына жерді таба алмай біраз қиналып Жәмила Қалдаяқова апамыз келіп отыр екен. Осы кішкене мына жерге отырыңыз, біраз демалып отырыңыз. Ал енді келесі сөзді осы теңгенің авторы Қайролла ағамызға берердің алдында осы Алажа қолдау қоғамдық қорының жанында мемлекеттік рәміз нышандарының халық үні мәдени ағарту орталығын ашу туралы келісім болған, алдын ала сөйлестік. Енді бұл рәміз иелері бүйтіп күндел жиналамайды, сондықтан осындай жиналған кездері сонымен өздерінің басын қосып осындай өздері алдына бір жайы кездесіп ары қарай фото альбом шығарады, одан ары қарай сондай өздерінің ойлары бар. Оны осы тұсаукесері ашық деп айтсақ, оның басшысы болып осы рәміз иелерінің ішіндегі ең жасы жағынан да кішісі екен Қайролла ағамыз соны басқаруды өзі мойнына алып отыр. Сондықтан қазір мемлекеттік рәміз нышандар авторларының халық үні мәдени орталығының орталығы құрылды деп есептеп сөзді осы орталықтың жетекшісі Қайролла Ғабжөнелов мырзаға берсек.